Қайырлы күн оқушылар, бұл сабақта қозғалысқа байланысты есептерді шығарамыз. Енді бұл жерде алдымен қозғалыста бізде жылдамдық деген бар. Ол бізде V әрпімен белгіленеді, одан кейін уақытта әрпімен белгіленеді. Ал жолымыз ол S әрпімен белгіленеді. Осыған байланысты бізде формула бірінші жүрілген жолды анықтайтын болсақ, біз жылдамдықты уақытқа көбейтеміз. Енді осы формуланы түрлендіретін болсақ, бұл жерде жылдамдықты табу үшін біз жүрілген жолды уақытқа бөлеміз. Одан кейін уақыт табатын болсақ біз жүрілген жолды онда біз v-ға бөлеміз, яғни жылдамдыққа бөлеміз. Осы формулаларды алдағы уақытта қолданатын боламыз. Бірінші, екі айлақтан бір уақытта бір-біріне қарсы екі теплоход шықты. Айлақтардың арасы 210 км. Бірінің жылдамдығы 30 км/сағат, екіншісінікі 40 км/сағат. Теплоходтар неше сағаттан кейін кездеседі? Енді бұл жерде есептің шартына сәйкес бізде екі айлақтан бір-біріне қарсы теплоходтар шыққан. Мынаны біз аны бірінші айлақ деп алайық. Сол жерден бірінші теплоход шыққан, оның жылдамдығы бізде 30 км/сағат екен. Енді оның жүру бағыты былай оңға қарай болады. Келесі екіншісі бізде Б айлақта орналасады, оның жылдамдығы бізде 40 км/сағат екен. Енді оның бағыты бізде солға қарай болады. Енді екеу бір-біріне қарай жақындайды. Бұл жерден біз мынаны аңғаруға болады. Бір сағатта біріншісі 30 км-ге жүрсе, екіншісі 40 км жүреді. Яғни екеуі бір-біріне 70 км/сағат жылдамдықпен жақындайды екен. Енді бұл бізде сонда екеуінің жылдамдықтарының қосындысы болып тұр. Осы 70 км/сағатқа тең екен. Енді бізге осылардың қанша уақытта кездесетінін анықтау керек. Біз уақытты T әрпімен белгілеп аламыз. Енді формулаға сәйкес ол жүрілген жолды жылдамдыққа бөлгенге тең. Бізде жүрілу керекті жол ол 210 км екен. Яғни S-тің орнына 210-ды жазамыз, ал жылдамдықтың орнына 70-ті жазамыз. 210-ды біз 70-ке бөлетін болсақ 3 шығады, яғни жауабы 3 сағатқа тең екен. Ол бізде С нұсқасы. Екінші, Әсел мектепке жаяу келіп, қайтқанда автобусқа мінсе, онда ол барлық жолға 1,5 сағат жұмсайды. Егер екі жағына да автобуспен барса, барлық жолына 40 минут жұмсайды. Егер Әсел мектепке жаяу барып, жаяу келсе, барлық жолға қанша уақыт жұмсайды? Енді есепті шығару үшін біз былай алайық. Мынау бізде мысал үшін Әселдің үйі болсын. Осыдан ол мектепке бару керек. Енді мектепке бару кезінде біріншісінде айтады бізге жаяу келіп дейді. Яғни біз оны ТЖ деп алайық, жаяу келуін. Одан кейін мектептен қайтатын кезде, мынау бізде мектепке бару болатын болса, мектепке қайтатын кезде ол автобусқа мінсе дейді. Сондықтан біз оны ТА деп алайық. Яғни ол қайтқан кезде. Осы екеуіне барлығы кететіні мына жерде жазылған 1,5 сағат. 1,5 сағат дегеніміз 90 минут уақыт деген. Енді екіншісінде айтады бізде, мынау бізде Әселдің үйі болса, тағы да сол мектепке бару үшін ол екі жағына да автобуспен барса дейді. Яғни бізде мектепке та уақыт жұмсап кетеді, және қайтуына да осы та уақыт кетеді. Осы жерде бізде барлығы 40 минут уақыт деген. Енді бұл жерден аңғаратымыз бізде баруына да бірдей, қайтуына да бірдей уақыт кетеді. Олай болатын болса, бізде мына тағымыз, яғни автобуспен баруға кететін уақытымыз ол 20 минутқа сәйкес келіп тұр. Енді мына жерден былай істесек болады, мынаған 20 минутты жазамыз. Енді бізде жаяу жүруге кеткен уақытты табу үшін барлық уақыттан осы 20 минутты азайтамыз. Сонда бізде мына жерде 70 минут уақыт шығады. Яғни үйіне мектепке баратын болса 70 минут кетеді, қайтатын болса тағы 70 минут кетеді. Бізде соны сұрап тұр. Әсел жалпы мектепке жаяу барып, жаяу келетін болса қанша уақыт кетеді дейді. Олай болатын болса біз 70-ке 70-ті қосамыз. Ол бізде 140 минутқа сәйкес келеді. 140 минут дегеніміз ол бізде 2 сағат 20 минутқа сәйкес келеді. Ол бізде E нұсқасы. Үшінші, Санжар 600 метр қашықтықтан 80 метр минут жылдамдықпен жүріп келе жатқан бір жанды көрді. Санжар бір жанды қарсы алу үшін оған қарай 120 метр минут жылдамдықпен жүгірді. Сол кезде Санжардың иті Санжардан бір жанға қарай, бір жаннан Санжарға қарай олар кездескенше жүгірді. Иттің жүгіру жылдамдығы 300 метр минут болса, ит барлығы неше метрге жүгірді дейді.
Енді бұл есепті шығару үшін біз мынадай етіп сызбаны сызып алдық. Бұл жерде бізде мынау санжар мен иті бір жерде тұрады. Санжар бір жанға қарай 80 метр минутпен жүреді, ал иті 300 метр минут жылдамдықпен жүгіреді. Одан кейін оларға қарсы бір жан 120 метр минут жылдамдықпен, яғни оларға қарсы келе жатыр. Енді бұл жерде ит былай істейді. Жылдамдығы санжардан көп болғандықтан ол санжардан озады. Сөйтіп озады да бір жанға жақындайды. Сөйтіп бір жанға жеткен кезде қайтадан санжарға қарай жүгіреді. Сөйтіп одан арғай қайтадан бір жанға, сөйтіп екі ортада екеуі кездескенше жүгіреді. Бізге анықтау керек, жалпы мына итіміз қанша метр жол жүрді, соны анықтау керек. Оны анықтау үшін біз жалпы санжар мен бір жанның кездесуіне кеткен уақытты анықтасақ жеткілікті. Егер біз сол уақытты анықтайтын болсақ, оны иттің жылдамдығына көбейтеміз, сөйтіп қанша жол жүргендігін анықтауға болады. Енді бұл жерде санжар мен бір жанның кездесуіне кеткен уақытты анықтау үшін біз екеуінің жылдамдықтарын қосамыз. Яғни біздегі V1 мен V2-ні қосамыз. Екеуін қосатын болсақ, 80-ге 120 қосылады, 200 метр минут шығады. Бұл бізде жалпы екеуінің кездесуіндегі, яғни екеуінің бір-біріне жақындау жылдамдығы болып есептелінеді. Енді бұдан біз кеткен уақытты анықтау үшін S бөлінген V деген формуланы қолданамыз. Бізде бұл жерде екеуінің ара қашықтығы 600 метр болып тұр. Сол 600 метрді біз жылдамдығы 200-ге бөлеміз. Сонда бізде 3 минут уақыт кетеді деген. Енді екеуі кездесуіне 3 минут уақыт кететін болса, сол 3 минутта ит жүгіріп отырады. Яғни 300 метр минут жылдамдықпен. Олай болса, сол жердегі иттің жүгірген жолын табу үшін, яғни есті табу үшін біз V-ны T-ға көбейтеміз. Яғни иттің жылдамдығы бұл жерде 300 болып тұр, ал оған уақыты 3-ге сәйкес келіп тұр. Екеуін көбейтетін болсақ 900 шығады. Сонда жауабы 900 метр болады. 4-ші. Пойыз ұзындығы 475 метр көпірден 45 секундта өтті, ал станция кезекшісі тұсынан 20 секундта өтті. Пойыздың ұзындығын табыңдар. Енді бұл жерде есепті шығару үшін біз алдымен мынадай сызба сызып алдық. Бұл жерде мына қара тік төртбұрышпен көрсетілген ол көпір есебінде алдық. Оның ұзындығы 475 метр дейді. Ал мынау бізде қызыл тік төртбұрышпен берілген ол пойыз. Яғни мынау бас жағы, мынау соңғы жағы. Сәйкесінше мынау да дәл сондай, бас жағы, соңғы жағы және мына жақта да сондай. Ал мынау таяқша болып тұрған ол кезекші ретінде қарастырдық. Енді бізде бастапқы шартында айтады, пойыз дейді, ұзындығы 475 метр көпірден 45 секундта өтті дейді. Яғни пойыз көпірдің басына келіп тұрады, сөйтеді де осы көпірден былай қарай өтіп шыққан кезде мынадай жол жүру керек болады. Яғни көпірдің ұзындығын жүру керек және пойыздың ұзындығын жүру керек. Бұл жерде пойыздың ұзындығы бізге белгісіз, соны анықтау керек. Сондықтан біз пойыздың ұзындығын x деп аламыз. Енді бұл жерден біз жылдамдықты анықтауға болады. Яғни жылдамдықтың алдымен формуласын жазайық. Ол v тең болады s бөлінген t. Енді бұл жерден жылдамдықты анықтау үшін жалпы жүрілген жолды анықтауымыз керек. Бізде жүрілген жол 475 метр және x метр. Сондықтан біз s-тің орнына 475 қосылған x деп аламыз. Сөйтеміз, бөлеміз. Енді уақыты белгілі, ол 45 секунд деп көрсетілген. Енді мынау бізде екінші сызба, ол бізде екінші шартына сәйкес, ал станция кезекші тұсынан 20 секундта өтті дейді. Яғни мына жерде кезекші тұратын болса, мына пойыздың басы тұрады, сөйтеді де ол басы шығып кеткенге дейін, яғни x метр жол жүреді. Енді бұдан да біз f-ны тауып алуға болады. Ол үшін тағы да формуланы қолданамыз. S-тің орнына біз x-ті қоямыз, ал t-ның орнына мына жерде көрсетілген 20 секундты қоямыз. Енді пойыздың жылдамдығы бізде екі жағдайда тұрақты болғандықтан бізде мына жерде екі жылдамдықты анықтадық. Осылардың мына оң жақтарында жазылған біздің өрнектерімізді теңестіру арқылы пропорция құруға болады. Олай болса былай жазамыз. 475 қосылған x, одан кейін бөлінген 45 тең болады x бөлінген 20. Бұл жерден біз бірінші x-ті 45-ке көбейтеміз, сонда 45 x болады. Одан арғай 475-ті 20-ға көбейтетін болсақ, ол бізде 9500 болады. Одан кейін x-ті 20-ға көбейтеміз, 20x болады. Бұдан x-і барларды бір жаққа жинақтасақ, мына жақта 25x болады. Осымыз 9500-ге тең.
Bұдан x-тің мәнін табу үшін 9500-ді 25-ке бөлеміз. Сонда бізде 380 шығады. Яғни пойыздың ұзындығы 380 метрге тең екен. 5-ші. Ұзындығы 150 метрге тең пойыз бағанның қасынан 15 секундта өтеді. Ал ұзындығы 450 метр болатын көпірден қанша уақытта өтіп болады? Енді бұл есепте алдыңғы есепке ұқсас. Алдымен мына бізде пойыздың ұзындығы берілген, ол 150 метр екен. Мына бағанның тұсынан өткен кезде оның бас жағы бізде былай қарай мына жерге дейін ауысады. Сонда оның жүрген жолы осы жерде 150 метр болады. Енді бұл жерден біз жылдамдықты табатын болсақ, S бөлінген T деген формула бойынша S-тің орнына 150 метрді қоямыз. Ал уақытқа берілген 15 секундты қоямыз. Енді екеуін бөлетін болсақ 10 шығады, сонда жылдамдығы 10 метр секунд болады. Енді бізде екіншісін айтады, ұзындығы мына 450 метр болатын көпірден қанша уақытта өтеді дейді. Енді ол жерде мына пойыздың басы көпірдің бас жағына келіп тұрса, көпірден шығып кеткенге дейін бізде мына қанша жол жүреді. Яғни 450-ге 150-ді қосқандағы жол жүреді. Ол бізде 600 метр болады. Енді бізге осы жерде қанша уақыт кетті, яғни тының мәнін анықтауымыз керек. Тының мәнін анықтау үшін біз жүрілген жолды жылдамдыққа бөлеміз. Жүрілген жол 600 метр. Сол 600 метрді біз жылдамдық, яғни 10 метр секундқа бөлеміз. 600-ді 10 метр секундқа бөлетін болсақ, ол бізде 60 секунд шығады. Сонда бізде дұрыс жауабы В нұсқасы. 6-шы. Әшімхан дүйсенбі күні таңертең жүгіруді 1 километрден бастады. Ол әр күн сайын алдыңғы күнге қарағанда 250 метр артық жүгіріп отырса, онда жексенбі күні неше метр жүгіретінін анықтаңыз. Енді бұл жерде бізде бірінші дүйсенбі күні дейді, яғни бірінші күні дүйсенбі болады. Содан кейін бізге жексенбі күні, яғни 7-ші күні ол бізде. Сол 7-ші күні қанша метр жүгіретінін анықтау керек. Дүйсенбі күні ол 1 километрден бастаған. Одан кейін 250 метрге арттырып отырған, яғни 2-ші күні ол бізде 1250 метр жол жүреді. Себебі 1 километрде 1000 метр бар. Одан кейін 3-ші күні осыған тағы 250-ді қосамыз, сонда 1500 метр болады. 4-ші күні 1750 болады. 5-ші күні 2000 болады. Одан кейін 6-шы күні 2250, ал 7-ші күні, яғни жексенбіде 2500 метр жол жүгіреді екен. Ол бізде А нұсқасы. 7-ші. Таспаға қандай да бір уақыт аралығында 4 километр жолды жүріп өтеді. Егер оның жылдамдығын 2 километр сағатқа арттырса, онда осы уақыт аралығында ол 4 километрге артық жол жүреді. Таспаға бастапқыда қандай жылдамдықпен қозғалғанын табыңыз. Енді бұл есепті шығару үшін x-пен белгілеп, яғни теңдеу сияқтылып орындауға да болады, бірақ оңай тәсіліне тоқталайық. Бұл жерде айтады, таспаға қандай да бір уақыт аралығында 4 километр жол жүрген, сосын дейді ол жылдамдығын 2 километр сағатқа арттыратын болса дейді, 4 километрге артық жол жүреді дейді. Бұл жерде аңғаратымыз, оның жылдамдығын 2 есе арттыратын болсақ, жүрілген жолда, яғни 2 есе артып тұр. 4 километрді 4-ке арттыратын болсақ, 8 километр болып кетеді. Сондықтан бұл жерден былай түсінуге болады. Яғни ол жылдамдығын да 2 есе арттырған ұғынуға болады. Олай болатын болса, оның бастапқы жылдамдығы 2 километр сағат екендігі шығады. 8-ші. А пунктінен Б пунктіне дейінгі ара қашықтықты автомобиль 40 км сағат жылдамдықпен, ал кері қайтқанда 60 км сағат жылдамдықпен жүріп өтті. Автомобильдің орташа жылдамдығын анықтаңдар. Енді есепті шығармас бұрын біз мына нәрсені біліп алуымыз керек. Бізде орташа жылдамдықты есептеудің екі тәсілі бар. Ол екі жағдайға байланысты болатыны. Бірінші жағдай. Бірінші жағдайда бізде қандай да бір уақыт аралығында тұрақты жылдамдықпен қозғалса, яғни ол кезде бізде уақыт аралығы берілсе. Содан кейін екінші жағдай осы жолға байланысты болады. Енді уақыт аралығы берілген кезде бізде V орташамыз V1-ге B2-ні қосып 2-ке бөлгенге тең болады. Енді бұл жерде бізде айтып отқаны автомобиль дейді.
ара қашықтықты 40 километр сағат жылдамдықпен, кері қайтқанда тағы да дәл сол ара қашықтықты 60 километр сағат жылдамдықпен жүріп өткен. Яғни жолға байланысты болып тұр бұл жерде. Енді ондай жағдайда біз мына формуланы қолданамыз. Бізде V орташа тең болады 2 еселенген V1 көбейтілген V2 бөлінген V1 мен V2-нің қосындысы. Енді бұл жерде V1 деп отырғанымыз 40 километр сағат, V2 деп отырғанымыз ол 60 километр сағат. Енді орындарына қойып есептейік. V орташа ол тең болады 2 көбейтілген V1-іміз 40, V2-іміз 60. Оны біз мына жерде 40 пен 60-тың қосындысына бөлеміз. Ары қарай 6-ға 4-ті көбейтеміз 24, 24-ті 2-ге көбейтетін болсақ 48. Және мына 2 нөлді тіркей саламыз. Енді бөлімінде 40-ға 60-ты қосатын болсақ 100 болады. Біз екеуін қысқартқан кезде мына 2 нөл жойылады. Сонда жауабы 48 километр сағат деген V нұсқасы болады. Келесі қуып жету алға немесе артқа жүруге байланысты қозғалыстардағы есептерге тоқталамыз. Бірінші, шылаушын ағашқа өрмелеп барады. Түнде ол 4 метр жоғары көтеріледі, ал күндіз 2 метр төмен түседі. 8-ші түнде шылаушын ағаштың төбесіне шықты. Ағаштың биіктігі қандай болуы мүмкін? Енді есепті шығару үшін біз мынау ағашты мысал ретінде сызып көрсетіп қойдық. Енді бізде жаңағы шылаушын айтады, түнде ол 4 метр жоғары көтеріледі. Яғни бізде оны төменгі деңгейде тұрады. Сөйтеді де ол бір түнде, яғни 4 метрдің деңгейіне кеп жетеді. Бірақ бұл жерде ол күндіз болған кезде осыдан төмен қарай түседі екен. Төмен қарай түсіп 2 метрге келеді. Яғни біз толық бір күннің нәтижесіне мән беретін болсақ, ол бізде 4 метр жоғары көтеріледі, төмен қарай күндіз 2 метр түсіп кетеді. Сонда нәтижесінде бір толық күнде ол 2 метр нәтиже жоғары қарай көрсетеді деген. Олай болатын болса, біз бірінші 6 күндегісін анықтап аламыз. Сол 2-ні 6-ға көбейтетін болсақ, толық 6 күннің нәтижесінде ол 12 метрге жетеді екен. Міне, ол бізде 12 метр деген мына жерге сәйкес келіп тұр. Енді ол 7-ші күні, яғни 7-ші күннің түнінде ол бізде осы 12-ден жоғары қарай 4 метр көтеріледі. 4 метр көтерілген кезде ол бізде мына 16 метрге барады. Егер де біздегі ағаштың ұзындықтары 13 метр, 14, 15, 16 болғанда, ол кезде ол 7-ші күні барып қоятын еді. Сондықтан бізде осы 4 жауапта жарамайды екен. Тек қана енді е жауабы қалды, соны көрсете салайық ары қарай. Енді ол бізде 7-ші күннің түнінде осы 16-ға келеді, ал соның күндізінде ол тағы 2 метр төмен түсіп 14-ке сәйкес келеді. Сөйтеді де 8-ші түнінде ол осыдан жоғары қарай көтеріліп 18 метр биіктікке дейін көтеріле алады, бірақ бізде тек қана 17 деген жауап бар. Сондықтан осы 17-ге сәйкес келеді екен. Дұрысы сонда бізде е жауабы болады. Екінші. Екі велосипедші ұзындығы 400 метр тұйық жолмен жаттығып жүр. Біріншінің жылдамдығы 15 метр секунд, екіншісінің жылдамдығы 13 метр секунд. Олар бір бағытта бір мезгілде жүріп кетсе, қанша уақыттан кейін тағы қатарласады? Енді біз тұйық жолды осындай түрде алайық, және мына сызық бізде екеуінің, яғни жаттығудағы бастайтын жері деп алайық. Енді бізде мынау біріншісі, мынау екінші велосипедші болсын. Бізде есептің шартына сәйкес мынау бірінші велосипедшінің жылдамдығы 15 екен. Яғни 1 секундта ол 15 метрге баратын болса, екіншісі 1 секундта 13 метрге барады екен. Бұл жерде аңғарып отырғанымыз, біріншісінің жылдамдығы жоғары болып тұр. Яғни 15 метр секундтан 13 метр секунд алатын болсақ, 2 метр секунд шығады. Яғни 1 секундтың ішінде бізде бірінші велосипедші екіншісінен 2 метрге ұзайды екен. Біз осыны пайдалана отырып, ол қайтадан қанша уақыттан кейін олар қатарласады, соны анықтауымыз керек. Ол жерде бізде жалпы мынау тұйық жолдың ұзындығы көрсетілген, ол 400 метрге дейін екен. Яғни 400 метрге одан озып кету үшін қанша уақыт керек, соны анықтау керек. Ол үшін біз жаңа 2 метрді жазып аламыз. 2 метрге ол 1 секунд уақыт жұмсайды, ал 400 метр озуға ол x уақыт жұмсайды. Одан пропорция құру арқылы біз x-тің мәнін табамыз. Бұл жерде 2-ге x-ті көбейтеміз, 2x болады. 1-ге 400-ді көбейтсек 400 болады.
x'in mәнін табу үшін 402-ге бөлеміз, сонда 200 секунд шығады. Яғни дұрыс жауабы ол бізде с нұсқасы. Үшінші, қасқыр өзінен 83 метр қашықтықтағы түлкіні 16,73 метр секунд жылдамдықпен қуды. Түлкі қасқырдан 10,21 метр секунд жылдамдықпен қашты. Қасқыр түлкіні неше секундтан кейін қуып жетеді? Енді есепте бізде жалпы осындай бір түздің бойы деп қарастырамыз. Ол жерде мынау қасқыр алдында кетіп баратқан түлкіні қуаны. Енді бұл жерде бізде түлкінің жылдамдығы ол бізде 10,2 метр секунд болатын болса, қасқырдың жылдамдығы 16,73 метр секунд жылдамдық. Енді екеуінің ара қашықтығы 83 метр екен. Енді қуып жетуіне қанша уақыт кететіндігін анықтау үшін біз мынау қасқырдың жылдамдығынан түлкінің жылдамдығын алдымен азайтып аламыз. Енді 16,73-ті жазамыз. Азайтылған 10,2. Ортақ бөлімге келтіреміз. Мынаған 2-ден береміз, ал мынаған 7-ден береміз. Сөйтеміз де бірден бүтіндерін азайтып тастаймыз. Сонда 6 бүтін мынау 14-тен 6 болады және азайтылған 14-тен 7 болады. Байқап қарайтын болсақ, бізде мынау 6-тан 7-ні азайтамаймыз. Сондықтан 6-ны біз 1-ге кемітеміз. Сонда 5 бүтін 14-тен болады да, ал мына 14-ті қосамыз, 20 болады. Минус 14-тен 7. Ары қарай 5 бүтінді өзгенше жазамыз және бөлімі 14-ті жазамыз. 20-дан 7-ні алатын болсақ 13 шығады. Енді бұл біздегі жылдамдықты береді. Яғни 1 секундта осынша жылдамдықпен артық жүгіреді екен бізде қасқыр. Яғни ол әр секунд сайын 5,14-тен 13 метрге түлкіге жақындай береді екен. Жалпы екеуінің ара қашықтығы бізде 83 метр тұғын бастапқыда. Енді уақытты анықтау үшін біз формуласын қолданамыз. S-ті біз жылдамдыққа бөлеміз. Енді бұл жердегі S-іміз бізде 83 метр болып тұр, яғни жолымыз, ал жылдамдық 5,14-тен 13 болып тұр. Ары қарай 83-ті жазып аламыз. Сөйтеміз де бөлу дейміз 5,14-тен 13. 83 өзгенше жазылады. Сол кезде бөлу тұра берсін. Алдымен біз мынаны араластанды бұрыс бөлшекке айналдырамыз. Сол кезде бөліміндегі 14 өзгенше тұрады. 14-ке біз 5-ті көбейтеміз. 2-ге 70, 70-ке 13-ті қосатын болсақ 83 болады. Ары қарай 83 өз орнында тұрады. Бөлу көбейтуге ауысқан кезде алдымен бөлім орнына ауысады. Яғни 14 бөлінген 83 болады. Енді 83 пен 83-ті қысқартамыз, сонда 14 шығады. Яғни жауабы 14 секунд болады деген. Төртінші, профессор және студент бір үйде тұрады және институтқа жаяу барады. Студент институтқа 20 минутта, ал профессор 30 минутта жетеді. Егер профессор студентке қарағанда 5 минут ерте шығатын болса, онда студент оны неше минуттан кейін қуып жетеді. Енді есепті шығару үшін біз мынадай оңай әдісті таңдасақ болады. Бірінші мынау студентті С әрпімен белгілейік, профессорды П әрпімен белгілейік. Енді есептің шартын айтады бізде. Жалпы студент институтқа 20 минутта барады деген, соны жазып аламыз. Яғни ол 20 минутты қандай да бір жолды жүретін болса, профессор дәл сол жолға 30 минут жұмсайды екен. Бұдан біз мынадай қорытынды жасауға болады. Яғни студент 2 минутта қанша жерге баратын болса, профессор соған 3 минут жұмсайды деген. Енді осы нәтижені біз ескере отырып, мына жердегі жауап нұсқаларын студенттің орнына қойып көреміз. Яғни 8 минутты жазамыз, 10 минутты жазамыз және 12, одан кейін 14, одан кейін 16 жазамыз. Енді студент 8 минутта баратын жерге профессор ол 12 минут жұмсайды. Ал 10 минутта баратын жеріне профессор 15 минут жұмсайды. Ананың 12 минутта баратын жеріне ол 18 минут жұмсайды. 14 минутта баратын жеріне 21 минут жұмсайды. Студенттің 16 минут жұмсайтын жеріне профессорымыз 24 минут уақыт жұмсайды. Енді бұл жерде бізге айтып отырғаны, егер профессор студентке қарағанда 5 минут ерте шығатын болса дейді. Яғни біз профессордың уақытынан 5 минутты алып тастап отырамыз. Сол кезде екеу теңесу керек. Мына жерде 24-тен 5-ті алатын болса 19, 16 мен 19 теңескен жоқ. 21-ден тағы да 5-ті аламыз. Ол кезде 16 болады, теңескен жоқ.
18, 18'den 5 салатын болсақ 13 болады. Екеуі теңескен жоқ. 15'ден 5 салатын болсақ 10 шығады. Міне мына екеуі теңесті. Яғни профессор бізде 5 минут ерте шығатын болса, 10 минуттан кейін студент оны қуып жетеді екен. Сондықтан дұрыс жауабы осы В нұсқасы болады. 5-ші. Үлкен кенгуру мен оның баласы периметрі 330 метр стадионда айналып секіріп жүр. Олардың әр қайсысы 1 секундта 1 секіреді. Үлкен кенгуру 1 секіргенде 5 метр, ал баласы 2 метр ұзындыққа секіреді. Екеуі бір нүктеден бірге бастап 25 секунд өткенде баласы шаршап тоқтап қалды. Ал үлкен кенгуру тоқтамай секіріп кете берді. Қанша секунд өткенде ол баласына секіріп келеді. Енді бұл есеп алдында шығарған есепке ұқсас, бірақ бұл жерде біз мынау стадионды төрт бұрышты етіп алдық. Енді мынау бізде бастапқы, яғни екеуінің бірге бастайтын орны болып есептелінсін. Үлкен кенгуру бізде бір секіргенде 5 метрге барады деген. Сөйтіп 25 секунд секірген кезде ол 125 метрге барады. Оны біз мысал ретінде мына жерде белгілеп алайық. Осы жерде үлкен кенгуру тұр, және оны біз 125 метр деп жазып алайық. Енді баласы болатын болса, бір секіргенде 2 метр ұзындыққа секіреді деген, 25 секундта ол 25 рет секіретті, 50 метрге барады. Бұл жерде біз кіші кенгуру деп алсақ, қарпмен, ол 50 метрге барады. Енді екеуінің арақашықтығына тоқталатын болсақ, осы кезде екеуінің арақашықтығы 75 метр болады. Енді бізде осы үлкен кенгуру жүгіру арқылы, яғни секіру арқылы ана кіші кенгуруға жету керек. Кіші кенгуру осы жерде тоқтап қалады. Енді біз мына жердің 75 метр екенін білсек, осы үлкен кенгуру бізде мына бағытта қарай жүргендіктен, біз осы жермен былай жүріп кіші кенгуруға жеткен кезде қанша метр жол жүреді, соны анықтауымыз керек. Ол үшін біз мына 330-дан екеуінің арақашықтығы дәл қазіргі 75-ті азайтамыз. 330-дан 75-ті азайтатын болсақ, бізде 255 шығады. Енді 1 секундта ол 5 метрге барғандықтан, біз осы 255-ті 5-ке бөлеміз. 255-ті 5-ке бөлетін болсақ, 51 шығады. Яғни дәл осы жерден үлкен кенгуру кіші кенгуруға жетуіне 51 секунд уақыт кетеді екен. Бірақ бастапқыда екеуі мына жерде бастаған тұғын. Сол кезде ары қарай, яғни дәл қазіргі белгілеген орындарына жету үшін 25 секунд уақыт кеткен. Сондықтан сол 25 секунд уақытты қосамыз, сонда жауабы 76 секунд шығады. Ол бізде Е нұсқасы. 6-шы. Біріншісінің жылдамдығы 360 км/сағат, екіншісінікі 270 км/сағат болатын екі ұшақ А қаласынан бір уақытта бірдей бағытта ұшты. 2 сағаттан кейін бірінші ұшақ жылдамдығын 220 км/сағатқа дейін азайтты. Екінші ұшақ бірінші ұшақты А қаласынан қандай қашықтықта қуып жетеді? Есепті шығару үшін біз былай істейік. Мына жердегі нүктені А қаласы деп қарастырайық. Бізде біріншісінің жылдамдығы 360, ол 2 сағат ұшқан кезде ол 720 км-ге барады. Осы жерге 720 км деп жазайық. Ал екіншісінің жылдамдығы 270 болғандықтан 270-ті 2-ге көбейтетін болсақ 540 болады. Ол мына жер деп қарастырайық. Енді осы кезде екеуінің арақашықтығы мына арақашықтық болады. Ол 720-дан 540-ты азайтқандағы 180 шығады. Енді бізде сонда екеуінің арақашықтығы осы кезде 180 км болып тұрады. Сол кезде біріншісі жылдамдығын 220-ға түсіріп жүреді, яғни 140 км-ге төмен түсіреді. Енді біз 270 км/сағаттан сол 220 км/сағатты азайтамыз. Сонда бізде мына жылдамдықтардың айырмасы шығады. Ол бізде 50 км/сағат болады. Енді қуып жетуге кететін уақытты анықтау үшін біз екеуінің арақашықтығы 180 км ғой. Сол 180 км-ді мына 50 км/сағатқа бөлеміз. Сонда бізде 3,6 сағат шығады. Яғни бұл 3,6 сағат өткен кезде мына біздегі бірінші ұшағымыз қандай да бір жерге баратын болса, екінші ұшағымыз дәл соның артынан қуып жете деген. 3,6 сағат уақыт өткенде. Одан кейін басында олардың жүрген тағы 2 сағаты бар.
екеуін қосатын болсақ, жалпы жолға кеткен уақыт 5,6 сағат болады. Енді бізге екінші ұшақ, бірінші ұшақ ағаласынан қандай қашықтықта қуып жетеді дейді. Яғни жалпы ағаласынан қандай қашықтықта тұр, яғни қуып жеткен кезде соны анықтау керек. Оны біз жалпы жүрілген жол деп S деп қарастырсақ болады. S-тің формуласы бізде мынау уақытты жылдамдыққа көбейткенге тең. Бізде екіншісінің жылдамдығы тұрақты 270 болған, сондықтан 5,6 сағатты біз 270 километр сағатқа көбейтеміз. Енді осы екеуін көбейткен кезде бізде 1512 километр шығады. Яғни дұрыс жауабы В нұсқасы.